Kara Kempir, Kara Şal әндерімен жалпы халыққа танымал болған композитор Алтынбек Қоразбаев соттасып жатыр. Композитор осыдан 2 жыл бұрын кәсіпкер Сырым Құлажанов пен келісім шартқа отырып, бірге кәсіп жасауға келіседі. Шарт бойынша кәсіпкер сәулет өнеріне арналған мектепті салып берген, бірақ композитор келісім жергілікті дәрежеде орындалмады деп соттасуды бастаған. Өнер мектебі болатын. Сол мектеп берілмей қалды. Мен күтіп отырғанымызға 4 жыл, 4 жылда мен қанша азаматтар тәрбиелейді дедім. Қанша өнерпаздар тәрбиелейді. Соған жаңағы кісілердің жанұясы кінәлі. Бірақ сот процесіне Қоразбаев пен адвокаты келмеді. Ал марқұм Құлажанов тарапынан сөз сөйлеген заңгер болса, тағылған айып негізсіз дейді. Оның айтуынша, Қоразбаев пен Құлажанов арасындағы келісім толық орындалған. Меншік мүлікке қатысты да нотариуспен бекітілген барлық құжаттар бар. Ал бұл істің жалғасы алдағы жұма күнге қалдырылды. Истец пытается отсудить домостроение, которое было в 2011 году продано ответчику по договору купли-продажи. И хочет, указывает о том, что школа должна была в обеспечении исполнения обязательств быть построена школа, которая якобы была некачественно построена.